қадір түні несімен қадірлі не үшін қадір түні не үшін бұл түн берілді адамға деген сияқты бір қадір түні туралы айтайықшы бірінші қадір деген сөзге тоқтайтын болсақ қадір деген ол өлшем деген мағынаны береді өлшем өлшем а -а. Ә, тікелей аударған кезде ә, екінші мағынасы тағдыр деген сөз иә yeah. тағдыр қадір түні сонда өлшем түні ал, ал алла тағала адамдардың ризық несібесін өлшейді hmm. алла тағала адамдардың ө, тағдырын өлшейді тағдырын жазады несібесін жазады байлығын жазады оларға беретін нығметтер мен жақсылықтарды есептейді өлшейді жазады ғалымдардың айтуы бойынша алла тағала қадір түні пенделерінің бір жылдық тағдырын жазады жалпы тағдырға байланысты бес түрлі кезең бар алла тағала өзі хадис қусие айтқандай пайғамбарымыз салаллахуйхи всалям осыны бізге жеткізеі Ә, ең бірінші алла тағала қаламды жаратты дейді сосын оған уктуп жаз деп айтты дейді ол нені жазамын деді алла тағала оған қияметке дейін болатын барлық нәрсені барлық жайттарды жаз деп айтты дейді қалам қияметке дейін болатын барлық оқиғаларын жағдайларды жазған бұны тағдыр тақтасы дейді арабша айтқан кезде махфуз дейді құранда бұр сүресінде дейді қорғалған тақта дейді бұл бүкіл жер бетіндегі болатын оқиғалар әрбір секунды доле секундына дейін жазылған бұны ә, жаңағы тағдыр тақтасы дейді бұл тағ... бірінші тағдыр жалпы тағдырдың жазылуы пайғамбарымыз саллаллаху алейи асалам көп хадистерінде ә, парақтар кепті қаламдар көтерілді дейді демек жазылған нәрсе жазылып қойды дейді бұл общий жалпы тағдыр дейді екінші тағдыр ол әр адамның ә, анасының құрсағында пайда болған кезінде маңдайына жазылатын тағдыр дейді оны пешенесіне жазылған деп айтады қазақ маңдайына жазылған песенесіе жазлған пйғамбарымыз слллаху алейхи сам абдуаудтың хадисінде келген ә, жаңағы ә, мәлімдемесінде ол кісі айтадыдд сендердің біреулерің анасының құрсағында ұрық күйінде жиналады Сосын қырық күн бойы сосын тағы да қырық күн бойы ұйыған қан болады сосын тағы да қырық күн бойы ол ә, шайнам етке айналады дейді иә yeah. одан кейін оған бір періште жіберіледі періште оған жазылатын нәрселерді бұйырады то есть періштеге мынандай нәрселерді жаз деп бұйырылады періште оған рух үрлийді жан үрлийдысосын <coughs> оның өмір жасын жазады оның ризық несібесін жазады оның ажалын жазады және ол бақытты және бақытсыз болатынын жазады бұл әр адамның пешенесіне жазылған екінші тағдыр ол бірінші жаңағы тағдырдан алынған нәрсе одан кейін ә, жылдық тағдыр деген бар ол қадір түні жазылады әрбір қадір түні алла тағала періштесін беріп әр адамның жылдық тағдырын періштелерге хабарлап айтып нақтылайды ол да негізгі тағдырнан алады бұл үшінші кезең төртінші кезең әр адамның күндік тағдыры бар күндік тағдыры бір күндік тағдыр белгіленеді бір күндік тағдыры бірбір тәуліктік тағдыр белгіленеді оны періштелер жаңағы періштелерге бөлінеді әр періште әр адамға осыны ә, нақтылайды сосын бесінші кезең бар ол күндізгі тағдыр және түнгі тағдыр дейді әр адамның күндіз не істеп таңнан кешке дейін қандай әрекет жасайтыны сосын ә, түн қалай кіреді түннен таңға дейін не істейтіні неге жолығатыны қандай әрекеттер басынан кешіретіні осылай жазылады бұл сонда тағдырдың бес кезеңі дейді осыны осының ішінде біз жаңағы қадір түні деп айтып жатқанымыз ол тағдыр түні әр адамның ә, бір жылдық тағдыры ол ә, жаңа жылда емес екен да сонда жаңа <смеш> жылды сағат түнгі он екіде қалай өткізсең өмір бақи бір жыл бойы солай өткізіп жүресің <смеш> сосын кіммен өткізсең деген әңгіме сосын кіммен өткізсең қалай өткізсең ұйықтасаң сен ұйықтап өткізесің жақсы өткізсең жақсы көңілкүйің көтеріл болса көңіл күйің жа... жоқ ол жаңа жыл емес екен ол қадір түні екен <смеш> шариғатымызда қадір түні сен өзіңнің дұғаларың арқылы құлшылығың арқылы өзіңе жақсы тағдырдың жазылуына жағдай жасайсың да Ә, сонда түк ойлап таппаған ғой олар иә просто қадір түнінің темасын алып ә, өздерің мейрамдарына ә, қояс и бұрында бар нәрсе шариғатта бар нәрсе қадір түні бұл ең қадірлі түн ең құрметті түн тағдырлар жазылатын түн және өлшем түні иә бұл бірінші мәселе екінші мәселе алла тағала қадір түні біз құран түсірдік дейді қадір түні құран түсірдік дейді қасиетті құран жер бетіне түсірілген ең соңғы қасиетті кітап алланың заңы адамдар үшін жаңағы бақыттың жолы алланың жолдауы ол қияметке дейін өзгермейді қияметке дейін өзінің дәрежесін биік етіп тұра береді иә бақыт тапқан адам жақындады жақындаған адам бақыт тапты немесе алыстаған адам ол өзінің сорына жолықты құран ол алланың кәләмі алланың сөзі осыны біз қадір түні түсірдік дейді қадір түні құран түсірілгендіктен де қадір түнінің дәрежесі артып кетеді сол үшін де бағана айтып жатқанымыз қадір түні құран түсірілгендіктен то есть қадір түні жер бетіне адамзат баласына құран түсірілгендіктен қадір түні құран оқу абзал амалдардың бірі болады да иә өйткені қадір түні түсірілді қадір түні сол түннің құрметі ретінде сіз құран оқып жатсыз алланың сөзін жаңағы оқып жатсыз көзіңіз ә. жүгіртіп жатсыз алланың сөзін түсінуге тырысып жатырсыз да қадір түнінің <с. дәрежесін көтеретін тағы да бір жаңағы дәлелдің бірі қадір сүресінде алла тағала өзі айтады ол күні жер бетіне бүкіл періштелер түседі дейді ол періштелерді бастап жебірейіл періште түседі дейді жебірейіл періште бұған дейін ол пайғамбарларға ғана келген еді алланың Ө, сөзін алланың уақиын алланың бұйрықтарын үкімдері мен тыйымдарының барлығын пайғамбарларға жеткізіп келген еді жер бетінде мұхаммед пайғамбарымыздан кейін пайғамбар болмайды ғой пайғамбар болмақ емес иә yeah. кім өзін пайғамбарым деп шықса ол жалған пайғамбар мұхаммед пайғамбар ол пайғамбарлардың соңы mm -hmm. жебірейіл періште ең соңғы рет мұхаммед пайғамбарымызбен байланыста болды енді мұхаммед пайғамбарымыздан кейін жер бетіне жебірейіл періште келмеу керек еді <гал> бірақ алла тағала әр жыл сайын қадір түнде жебрле періштені жіберіп отырады да жер бетіндегі менің құлдарымның құлшылығына ғибадатына дұға тілек амалдарына игі істеріне куә бол дейді <гал> және жер бетіне алланың ә, тағдырда жазған ә, жаңағы шарапатын жақсылығын таратады және ол ол ғана емес жер бетіне періштелер <гал> алла тағала алла тағала періштелерді жіберемін деп тұр және ол күнгі ол түнге түсетін періштелер жер бетіндегі құмдардың қиыршық тастарынан да көп болады дейді періштелердің көптігі сондай олардың көп болуының мақсаты неде мақсаты алланың есендігін сәлемін амандығын жеткізу жер бетіне пенделердің дұғаларын аллаға жеткізу алла пенделердің дұғаларын естімей ғой бәрібір естіп отырады да бірақ періштелерін осы қызметке жүктейді періште әрбір адамның аузынан шыққан дұғасын әрбір адамның тілегін әрбір адамның мұң мұқтажын әрбір адамның оққан құранын әрбір адамның намазынна куә болады да аллаға жеткізіп отырады сәлем жалғасады дейді сол сүренің ішінде хия хатта, таң атқанға дейін алланың тарапынан жерге жерден алланың тарапына сәлем жалғасады есендік жалғасады бейбітшілік жалғасады